жетоны как положено ящиктин көрсөтсеңчи, чтобы мен көрсүн да. Кайда ящик сиздин? Кайда ящик? Жок, ящик кайда? Специальный. Көрейик, полочка барма? Барбы, полочка барбы? Беріңізші. Телефонды өшіріңіз. Сіз удостоверение көрсетсеңізші онда, кім екенсіз? Мен білмеймін ғой. Кеше дәл осындай ересіп қалған, маған қуып жіберді осындай бір сотрудниктер. Мен штрафной отделда келдім. Смотрите, без маски. Бәрі бір. Маскасы бар. Маскасы кем алған. Аш.